Жылан ешкімге үміткер емес. Ал біз эфирімізді ары қарай жалғастырамыз және ол үшін ортаға Әселханды шақырамыз. Әсел ханым, қалайсыз? Диана ханым, осы алдында осы байқау басталды ғой біздің. Мен ойлаған жоқпын, что осындай прям қызық болады деп. Бірінші таныстық болғанда, шыны керек мен, может быть, ойлаған жоқпын да, что солай күшті болады деп. Қазір прям мынау отыр да біздің байқау. И бүкіл қыздарға, біздің аруларымызға бәріне прям от и до, бәріне тек сәттілік тілеймін. Честно, маған ұнайды да, и ол менің немде қалады. Есіңізде? Есімде қалады. Аха. Бүгін көңіл күйіңіз жақсы ма? Өте жақсы, иә. Бірақ енді байқаудан бұрын есіңізде кешегі күн қалатын сияқты негізінде. Иә. Әсел ханымның ашуланғанын бұрын соңды көрмедім. Және ашуланбаңызшы ендігіде деп айтқым келеді сізге, Әсел ханым. Жарайды, просто анандай ғой. Напряжение болады да осындай, байқауда напряжение болады да, иногда эмоцияны ұстай алмай қаламыз. Кешірім сұрайым бәрінен, кімге есе көрініп қалсам, солай, потому что мен де адаммын ғой, менің де ашуым болады дегендей, сол себепті олай қатты мені сөкпеңіз. Әркімнің мінезі бар ғой енді, қанша дегенмен. Шамиль мырза қалай, кездесу болды ма? Жалпы байқау барысында сізге қолдауын білдіріп жатыр ма? Я қолдауын білдіріп жатыр. Просто біз деген эфирден шығамыз, қазір жұмыс істейміз еще. Еще дайындаламыз, еще үміткермен кездесу керек. Оның бәрін мен деген үлгеріп жатырмын. Тағы тамақ жасаймыз, палау жасаймыз. Айтпақшы, палауыңыз дайын ғой? Иә, дайын. Сіздерден кейін онда құрметті көрермен палаулардың байқауын деп айтайын. 8 емес, 7 аруымыз. Және тағы бір ерекше палау бар, барлығын қосқанда 8. Көрермендерден біз әділ қазалқасын таптық, студиямызға шақырдық. Сәлден кейін ортаға шығып, бүгінгі күннің ең дәмді палауын бірге таңдаймыз. Дәмді шықты ма сіздікі? Білмеймін, мен оны пловтың иісіне өзім тойдым. Бірақ дәмін көрдім, тәтті сияқты. Ішіне қант та салдым. Қант та салдыңыз ба? Тамаша. Құрметті көрермен, бізде дәл қазір жарнама. Жарнамадан кейін Әсел ханым мен Шамиль мырзаның таныстығы қалай жалғасып жатыр, бірге білеміз. Және біздің байқаудың кезекті тағы қайталанатын кезеңі. Біз жарнамадан оралдық, жарнама барысында кәдімгідей бір зоопаркта жүрген сияқты. Жылан мен әрқайсымыз суретке түстік, қолынан ұстасақ кішкене ыңғайсыз екен, бір түрлі біз үйренбегеннен мейін бе, өзім қатты қорқып кеттім. Ал бізде Абылай ешнәрседен қорықпайды және бізге сыйлық сыйлаймын дейді. Бұл сыйлық Зухра деген ханымнан. Біздің Зухрадан? Жоқ, біздің Зухрадан емес, басқа Зухрадан. Аха. Хамоға. Хаты бар. Хатында жазылған. Тұрсынай қызғанып қалмасын. Ержан, конверт келген екен. Хаты бар екен білеміз. Оқысаңыз тіпті керемет болатын еді, Хамрақұл. Орысша екен, ақтары қайда? Хаму, я наблюдаю несколько дней, что грустишь. Прими этот маленький подарочек и не грусти. Улыбнись, улыбайся всегда. С уважением от Зухры. Рахмет. Шарай ма? Сіз жақсы көресіз ғой. Я как раз мен жақсы көрем кеп қалар. Адем екен. Рахмет. Мөлдір. Турецкий кәрі. Диана хан, мен де бір не болып тұр да, бізге гүл келсе, мына жақта шу болып кетеді ғой, жұбы бар ғой, алмасың кепканы. Ержан, айтсаңызшы, алма, ят болады деп. Диана ханым, ал мысалы, біз бұл жерде отырып, мысалы, өз-өздерімізге гүл сыйлай аламыз ба, ол дұрыс ба, қалай ойлайсыз? Қалай? Мен, қараңыз, қатысушы, да, мысалы, жасы 40-та болса, өз-өзіне гүл сыйласа, ол дұрыс ба? Қаншалықты дұрыс ол?
Мысалы, мен түсінемін, если қыздар өз-өздеріне гүл сыйлап, өздерін көрсеткісі келсе. Сонда сіз Асель ханым сіз ойлаватсыз ба, что мен өзім алып өзіме сыйлап? Жоқ, мен сізді айтып тұрған жоқпын. Хамо. А, мен емес па? Мен сізді айтып тұрған, қалай ұялмайды, жасы болса 40-та или өз-өзін көрсеткісі келе ма? Сенің тоқта, сенің доказательствоң бар ма? Алдында ай гүлдерді айтып отырсың сен. Өз-өзіне сыйлаған гүлдеріңді өзіңді айттың ғой алдында. Қыздар давайте өз-өзі үміткер келмейді. Өтірік айтпа. Там гүл келмейді. Вообще өз-өзімізге гүл заказать етейікші деп. Болды ғой сондай. Таза өтірікші екенсің. Таза өтірікші екенсің. Маған қаншама гүл келді? Кәдімгі көрермендерден келді. Неді келсе, да, например, Расул деп атсың, как раз там өзін-өзін придумать еттің ғой. Неге келмейді тогда үміткер болып? Айналайын, саған да талай гүл келді ғой. Қабылдан ғой, сол адамдар қайда? Маған келді ғой, Талғат келді, маған гүл сыйлады, келді. Одан басқа адамдардан келді гүл. Сен үйтіп, сен өтірік айтпа. Маған келсе, сіз айтасыз ғой мында. Келсе, Расул деген кісіден келді, алдында да, алдың күні бер жерді ғой. Гүл келді, екінші рет келді, өз әкеп тастапты. Асель ханым, қазір сырт көзге, сіз кешегі күнге ерегесе отырып, осы бір дүниені айтып жатқан сияқты. Сен доказательствоң бар ма? Соны айтшы. Диана ханым, мен ерегесіп тұрған жоқпын, бірақ менің ойымша олай істеу дұрыс емес. И мысалы, осы кісінің кесірінен, мысалы, бүгін бізде уже награждение болатын еді. Осы кісінің кесірінен қыздар бәрі страдают и қайтып сол палауды жасап жатыр. Құралмаушылық. Мысалы, құралмасан түс жала, түсінің ба? Айналайын, сен ше таза. Мелочница, даже кеше, сырттағы қыздар айтылады. Таза, таза өтірікшісің. Например, өз аузыңмен айттың, палау, нені, палауды. Сен өз аузыңмен айттың ғой, мен өзіме гүлді сыйлайын деп. Өтірік айтпа. Сен өтірік айтпа. Сіздер өзара құрбы болып жүрген кездеріңізде құрбы. Осы әңгімені айттыңыздар. Құрбы болдық қой. Енді ең начале біз құрбы болып жүрдік, содан кейін де біз араласып жүрдік. Просто одан мен не түсінгенім, лично неприязнь ба или көре алмаушылық па? Сондай мелочная женщина. Қай жерін көре алмаймын? Хостелда тұрғанын көре алмаймын ба? Или сенің интеллектің выше ма менен? А то, что сенден кеше ешкім билегісі келген жоқ, мен сен ойлайсың ба? Қай жерге билегенсің? Кеше Ерасылға қалай жалынын? Шықшы мен, шықшы мен. Біреуі де арыстанға да жалынын. Біреуі де шыққан жоқ. Рахмет, Ержан, что одолжение сделал, что ты вышел с ней. Сенің ше? Қойыңыздаршы, қойыңыздаршы. Диана ханым, мен айта кетейін, сенің неңе оравеніңе түскің келмейді. Сен қазір айтып отырсың, қанша үміткерлерден гүл келді, сен өзің айналайын, мен ондаймен айналыспаймын. Қаншама адам қолдаушылар жіберді. Айгүл ханым, Әсел ханым, сіздердің бар ғой, шыны керек, мынандай орта жасқа келіп бүйтіп бір-бірлеріңізді кемсітіп, тамақ, бұл нәрсенің бәрі негізі тамақтан басталып отыр, бірақ тамаққа бола үйтіп бір-бірлеріңіздің кемшіліктеріңізді айтып беттеріңізге басқан әбден шыны керек ұят нәрсе. Диана ханым, айтпайсыз, Әселе мысалы жарайды, жас үлкен кісі, бірақ сонда да айтатын болсаң, осыған дейін неге айтпайсың? Сенікі как будто сол Айгүл ханымға ерегесіп істеп отырған сияқты болды. Мен ерегеспеймін, просто Айгүл ханым өзі кішкентай қыз сияқты. Алдында да кішкентай балдармен де ерегісіп жүрді ғой, вот Темірлан, кішкентай қыздармен. Сені ерегіспейсің ба? Мен кезінде ойлайтын едім, неге олар солай? Енді мен сен истинный лицоңды көрдім. Кезекпен кезек сөйлесіңіздерші, өтініш, мен өзім. Сен қалай мінезін көріп отырсың ғой? Айгүл ханым, Әсел ханым. Диана ханым, мен айтайын. Кешегі бешбармақ жайлы айтып кетейін. Тас сияқты болды. Қазы қартасы сыртқа шығып жатыр. Кеше көрдім ғой, даже тура алмадым, даже украсить не могла. Сам вот этот вот бешбармақ сам тас сияқты, кирпич сияқты болды. Сен сол дәмін көрдің ба? Тоқта. Тек сен дәмін көрдің ба? Дәмін көрдім, көрдім. Қай кезде көрдің? Алдында ана сыртқа шыққанда, мына жерде тұрғанда мен жүгіріп келіп тұрдым. Айналайын. Сол кезде мен түсіндім. Мен ойладым, может быть, я даже могла өз орынды сізге беруге сыйласын, но мен сіздерді. Сенің вообще, тоқта, сенің вообще ұятың жоқ екен. Сен это сіздің ұятыңыз жоқ екен. Лучше Алия ханым ұқсап, абыроймен шығып кетпедіңіз ба? Осы музей ұқсап отыра беріңіз. Тоқта, ұятың бар ма? Әсел ханым. Тоқта, Диана ханым, мен айта кетейін, доказательство бар ма? Осы қаншама гүл келді? 4 рет па, 5 рет келді ма? Соны мен өзіме алдыртқанымды, сонда доказательство бар ма? Айттың ғой, өзің сен солай айтқан жоқсың ба? Өтірік айтпа сен. Сен солай айтқан жоқсың да? Қыздар өз өздеріңізге гүл сыйлайды деп. Әсел, Айгүл ханым, айт кетейінші, ондай сөз болды. Мына жерде подарок бізге келмейді, Агата келеді, кім бір қыздар келіп жүрді ғой жұлдыздарға. Солар келіп жүр, ал бізге жоқ. Давайте өзімізге өзіміз подарок жібереміз деп. Мен біртүрлі болып қалдым. Салтанат. Вообще ол біртүрлі ғой, мысалы өзің ақша құртасың, өзің аласың. Жоқ керек емес, Сатан, мен саған сөйтіп айттым ба? Жоқ, ондай әңгіме болды. Сіз айттым ба? Ол жерде кімдер болды, Салтанат? Ол кезде барлық болды, бірақ есімде жоқ, ол бұрын болған. Бірақ ол әңгіме болды.
өзімізге өзіңіз подарк алып келейік деген. Жоқ, Салтанат, сендер өтіріп, мына жерде тұрмаңдар, өтірік айтпаңдар. Мен қаншама гүл келді, Диана ханым. Сол көрермендерден менің жаңағы енді солай болса да сіз деген айтпайсыз ғой, я мен солай істедім деп. Қыздар айтып тұр ғой шындықты. Сіз өтірікшісіз мұнда, а мен емес. Сен вообще оңбаған қыз екенсің ше. Настолько. Аузыңа тартып сөйле. Тартып сөйле аузыңды. Сен кеше нормально сөйле. Микрофон. Нормально. Асел ханым. Нормально сөйлеуің керек еді. Кеше аузыңа келген. Сөйлеу. Я Асел ханым. Асел ханым, стоп. Не болып кетті? Маржан ханым. Диана ханым, мен сөйлейінші мына жерде. Айгуля, енді сенің мына жерде айтып отырғаның вообще төмен әңгіме ғой. Сен как ты можешь Аселге солай айтуға? Хостелда тұрасың деп, как ты можешь солай айтуға? Бұл жерде ешкімді жақтайтындай емес, Аселя, Аселя, сен жауап деген ол айтқаны жоқ, подарка келсе, ой, подарканы өзімізге алайық, гүлді өзімізге алайық деп айттыңыз ғой сіз. Неге мен өтірік айтам? Біз бұрын сөйлесіп жүрген кезде жақтап, мен ешкім жақтап болғысын түсірудің қажеті жоқ. Ержан, сіздерде тоқтай тұрыңыз. Кезекпен кезек сөйлесін, мен Маржан ханым мен сөйлеп қазір Ержан саған да беремін. Жала жауып отырған жоқ. Мен маған зачем жала жабуға? Бұрын біз дос болдық қой үшеуміз. Аселя, Айгуля мен. Сол кезде Айгуля айтатын бұрын. Бәріне подарка келіп жатыр. Бізге Айгуль хан, бәрімізге үміткер келмей қалды ғой, сол кезде айтқан маған. Бізге бәріміз бірге тұрған кезде өзімізге гүл жіберейік, экранға көрінейік деп. Айтқаныңыз рас қой, неге мойындамай тұрсыз қазір? Өзіне жас жігіттерін айтшы. Асел ханым, сізге су алып келейікші, абылай өтініш Асел ханымға су. Кешек сен тота тота. Сені көрсем, қаным қайнап кетеді. Асел ханым, қаныңызды басатыңыз. Сен вообще ұятсыз адам екенсің. Өте ұятсыз. Сен кешегі сен дайындаған жоқсың, сен өзің елдерің көлінше кафеден алдыртым дедің. Е? Өне жерде отырып, ауызына кейін кеше сөйлеп отырсың. Мен сенің дәрежеңе түскім келмейді. Кеше сен жүгіріп жүрдің қасында. Сен қалай дайындалдың? Кеше Зухранды көре алмай атсың. Бәрін көре алмай отырсың. Сен мелочнайсың. Қасыма келіп, а не істедің? Қалай сен анайша тұрасың ғой? Сен қалай пісірдің ба? Не істедің ба? Мен ойлаймын, дурасың ғой сен. Бәрін жұмсайсың, даже бәрі сені қашады. Даже сені суретке ешкім түсіргісі келмейді. Асел ханым. Ауызына кейін сөйлеп. Вообще тәрбие көрген адамсың ба сен? Сен өзің тәрбие көрдің ба? Тәрбие ноль. Жігіттерге жабысасың, жас жігіттерге. Накачанный деп. Асел ханым, сыртқа шығып. Вообще ұятсыз адам екенсің ғой. Диана ханым, осы әңгімені айта кетейін. Маржан екеуміз осы жерде неғыңыз, гүлдер келіп жүр деді. Сол кейін Маржан өзі айтты. Гүлді может өзімізге не аламыз? Сен енді бұрып маған неғып жатсың сен? Мен сол кейін күлдім. Сен не маған бұрып жатсың ол әңгімен? Сен мына жерде отырған кезде әңгіме болған. Сол кейін айттың, может өзімізге не аламыз деп. Мен қаншама адамнан келді. Жоқ, Маржан, сен қандай адамсыңдар? Сол кезде сіз өзіңіз айтқансыз. Өтірік айтпа, Маржан, сендер енді осы жерде мойындайсыз. Асел гүлдің соң бәрін сгов айттыңыз ғой, гүлді өзімізге давай. Көздерің бақырады. Давайте гүлді өзімізге заказ берейік деп айттыңыз, одан кейін күлдіңіз. Мына жерде отырған кезде одан кейін сіз қазір адамды менсінбей тұрсыз. Сіз адамды таңдайсыз. Кімді? Төмендетіп тұрсыз ғой, қалай айтасыз? Кеше сен деп. Тоқта. Кеше мына жерде отырып, сонда собака, сен ешкім сыйламайды деген, сонка, сен орынды деп ойлайсың ба? Хостелмен салыстырып. Айгүл ханым, сіз де бәлкім сыртқа шығып келерсіз, иә? Жоқ, Диана ханым. Біздің басымыз ауырып кетті, шыны керек, өте ұят болып жатыр. Білмеймін, кім-кімге жала жауып жатыр, кешеден бері не болып кетті араларыңызда? Жоқ, мына жерде отырған кезде Маржан өзі айтты, мен айттым гүлдерге отыр. Давай өзімізге өзі айтып, маған жауып жатыр ше. Қандай, сендер ұятсыңдар ма? Енді, Айгүл ханым, мына жерде ешқандай доказательство жоқ қой, кім енді мына жерде? Қазір айтып отыр да, Расулдан мысалы ғана тыңдайықшы, қыздар өзіңізге де сенбеймін. Неге? Доказательство жоқ. Біріншіден, екіншіден айтып отырсыз, сенің төменгі дәрежеңе мен түскім келмейді деп отырсыз да, бірақ сіз одан төмен дәрежеге түсіп кеттіңіз қазір. Менің көзқарасым, тоқтаңыз. Айтайын. Біреудің қай жерде тұратында не маңызы бар? Мысалы, мен де квартирада тұрамын, бірақ үйім басқа жақта мына жерде. Сіз сонда ол кісінің хостелде тұратын бетіне басып, не дәлелдегіңіз келді? Айтыңызшы. Жоқ, сонда оған собака деп айтуға бола ма? Кеше мен оны қараңыз, мен есімдедім. Енді қараңыз, сіз ақылды кісісіз ғой мына жерде. Мен үндеген жоқ ол кезде. Сол үндемей ақ қоя салуыңыз керек еді. Ол кісі кезде ол кезде Асел ханым өзі айтып бастап, өзі қоятын еді сол кезде. Жоқ, сонда ана жерде отырып дура деп аузына дейін сөйлеуге бола ма? Гүлген, сізге Темірлан, өтініш, Айгүл ханым микрофонын уақытша өзіне ала тұрсаң. Айгүл ханым, сабырға шақырайыншы, өтініш, сізді сыйлаймын, жасыңызды да сыйлаймын. Мына әдемі гүл шоқтары Айгүл ханымға.
десем мөлдірге. Нұрсұлтан қаласынан алдында жүреді ғой. Ойнайтын кезде абылай тапқан екен. Дианық. Өте әдемі Раушан гүлдері. Хамрақыл мөлдір бірде бір. Мөлдірдің үміткері жоқ. Өз-өзіне берген шығар. Мақыл, әзіл. Диана ханым жаңағы Айгүл ханымды айтып жатқанда мен де душама задевать етіп кетті, что қазір мен таңда мен де хостелда тұрамын. Басында әңгімесі жоқ, роскошный өмірде сүріп келген шығармын, бірақ сондай ситуация түсіп қалды, басыма қиналып қалдым, мен бардым, сол жаққа бардым. Ондай адам баласының басынан көп нәрсе өтеді. Айгүл ханым, сіз мына жерде алдыңызда өзіңіздің ашқыңыз өткіз жіберу үшін алдыңызда Әсел ханымды тұратын жеріне тиісіп, душасына задевать етіп отқаныңызды, мне кажется, это уже слишком низко. Слишком емес, кәдімгідей низко. Диана ханым. Бұл жерде ешкім керемет емес, дәл осы жағдайда, дәл осы ситуацияда. Хостелда айтып, не керегі бар еді? Енді бұл кісіде итке теңейді ме, басқасына теңеп жатыр ғой негізінде. Мен де тұрам ояқта, не болыпты? Хамо, сен бұл жерде бар ғой, шыны керек, екеуінде де жақтайтын нәрсе емес, екеуінде де жақсы сөз шығып отырған жоқ. Ерасыл, сен естіп отырсың. Мен де естіп отырмын. Айрам деген сөз жақсы ма, онда мысалы? Мен басқа нәрсені айтып отырған жоқ мұ, Ерасыл, сен нәрсе? Сіздер кем дегенде кезекпен кезек сөйлеңіздерші. Иә, Диана ханым, бір нәрсе просто жәнегі қыздардың өзін араларында шығып отырған гүлді сатып аламын деген, сендер өздерінің деңгейлерін түсіріп отырсыңдар сол сөзбен. Шын, расына келген кезде. Ол әңгімеге кім тікелей қатысы бар, демек ол адамдар сол әңгімені құптады. Рас қой. Енді айтатын сәт туындаған кезде ортаға шығып жатыр. Айгүл ханым, демек ол әңгіме болды ғой араларыңызда. Білмеймін, қай уақытта, бүгін, кеше, бір ай бұрын, бес ай бұрын. Диана ханым, гүл келген кезде мына жерде Маржан екеуміз отырдық. Сонан отырдық, елге гүл келіп отыр деп еді. Сол айтты, өз өзімізге гүл не аламыз ба деп. Оны Маржан айтты. Маржан айтты. Енді маған не, сен сөйтіп айтып отырсың? Сөйтіп мен не қылдым? Иә, мен шутка ретінде қабылдадым. Онда Әсел ханым тікелей Маржан ханымға айту керек қой бұл ренішті. Жоқ, оны не, маған жала жауып отырсың? Сен өзің бастадың, мен айттым. Жоқ, мен айтқан жоқпын ғой оны. Маржан, сендер вообще ұятсыз. Айгүл ханым, сіз өзіңіз айттыңыз ғой. Жоқ, өтірік айтпаңдар. Далада бәріміз тұрған кезде сіз айттыңыз ғой. Даладамыз, мына жерде отырған кезде. Мына жерде отырғанда болған жоқ ол. Далада ол, еще күзде болған нәрсе. Айгүл ханым, Маржан ханым, кішкене сабыр сақтаңыз, сіздерде екеуіңізде де факт жоқ та вообще. Жоқ, факт жоқ. Ой, тоқтай тұрыңызшы. Жоқ, оны қалай доказательство жасайсыз? Сол факт жоқ, просто соны, просто мынандайда бір нәрсе. Просто бәрі жігіттер, араның ұясы болып кетті сөздің ашығы. Айгүл ханым, тұра тұрыңыз. Қойыңызшы, Айгүл ханым, пожалуйста. Айгүл ханым, сіз қазір өзіңіздің эмоцияңызға ие бола алмай жатырсыз. Расул болсын, алдында келді ғой. Айгүл ханым, олай айтты екен деп біз барлығымыз оған сеніп кеткен жоқпыз. Жоқ, звондасын сол адам. Біздің редакторға хабарласып, сол гүлді жіберді ғой. Оны жеткізуші алып келіп жүр ғой, ол кісі өзі беріп жүрген жоқ. Кеше өзі әкеп тастапты, бір кісіге тапсырып, кеше өзі айтты. Мен қалай сонда өзіме өзім құрастырдым. Гүл қабылдаған редакторды бола ма студияға, я болмаса студия сыртынан айта ма екен, кім алып келді ол гүлдерді, үш күннен бері кіммен байланысып жүр? Күтейік. Өйткені менің білуімше ол кісі жай ғана курьер арқылы жеткізіп жүр. Айгүл хан, бір сұрақты сізге, оны өзіңіз бердіңіз, немесе бір кісілер беріп жатыр, бірақ мына жерде онша шырпыр болудың қанша қажеті бар? Сіз өзіңіздің шындығыңыз өзіңізде бар ғой негізі. Өтірік айтып жатырдым, мына жерде өзі айтты, мен күлдім, шутя воспринимать еттім. Енді қазір екеуі екі жақтап сен айттың деп маған. Мен сіздің жағдайыңызды түсініп отырмын да, енді жасыңыз үлкен, бірақ мына жерде очкодан ұтылмаудың мақсатында былай болып кетті, сенің аузыңнан шықты, жоқ, сенің аузыңнан шықты. Сондай болып баратын мына жерде. Кешіріңіз, біз енді ақылайды қолданбаймыз. Жоқсың ғой. Мен болған жоқ, бірақ екеуіңізге сенбейміз. Неге? Жоқ, сенбегеніңіз енді айтып жатыр гүлдердің бәрі. Сіз одно и то же қайталап жатырсыз, бәрі оны айта беріңіз мың рет. Сенбеңіз. Айгүл ханым, Мұса. Қазір ешкім дәлелдей алмайды ол дүниені. Бір бірімізбен мүлдем ұрысып жатырмыз. Бізде жарнама. Жарнамадан оралдық. Жарнамада тіпті күрделі болып кетті жағдай аруларымыздың арасында. Әсел ханым бар, Айгүл ханым бар. Кешелі бері не болып жүрген біз түсінбей жатырмыз. Бір... Диана ханым,
мен сізден кешірім сұрағым келеді. Бүкіл көрермендерден, и сіздерден. Если артық кетсем, артық айтып кетсем, просто эмоциямды ұстай алмай қалдым, келесіде олай қайталанбайды. Вот соны айтайын деп едім. Просто рұқсат па? Алдында бір 25 роза келді. Ол жоқ, сол кісілер хабарласыншы. Егер соны мен өзімен алдыртып алып жатсам, Расул жаңағы Біржан деген кісі кәдімгі дос ретінде, поддержка ретінде жіберді. Сол кісілер звандасын, айтсын, болды. Бір айналдырған бір төрт гүлге келген жер, болды. Бұл жерде бұрын соңды жігіттер жаға жыртысса, жігіттер пікір таласса, енді жігіттер қойыңыздар деп қана отыратын едік. Ал дәл қазір жігіттердің барлығы ауыздарын ашып, осы бір көріністің куәсі атанып қалған екен. Жарнама кезінде де мына жақта бір топ жиын алған көрермен сияқты бақылап тұрды. Өте ұят. Әсіресе енді біздің әпкелеріміздей, аналарымыздай жастағы арулардың сонша бір-біріне ауыр сөйлеуі, тұратын орын, басқаға теңеу. Мейлі бір-бірлеріңізбен енді сорпаларыңыз қайнамай қалған екен. Онда басқаша үндемей қоя салсаңыздар болатын еді. Соңына дейін кім жеңет? Мен ұтам, мен сөзден жеңілмеймін, сөзден ұтылмаймын деп осы жерде бір базарға айналдырып жібердіңіздер. Бірінші кезекте бізді көріп отырған көрермендер осы үшін көріп отыр ма? Негізі өте ұят жағдай екен. Роза ханым. Өте қиын жағдай болды бүгінгі сценарий. Кәдімгідей бір-бірлерін жағаласып. Роза ханым, енді сіз не айтып отырсыз? Мен неге жыным келіп отырғаны, екеуіне жыным келіп отыр. Сценарий дейсіз, кеше актер мен актрисалар дедіңіз, сахна дейсіз. Неменеге енді мынау деген сценарий сияқты қып жасап тұрып, шынайы жоба. Мен айтқым келіп, не үшін келіп отыр Әсел? Күйеу іздеп келсін бе, күйеудің шаруасын ойласын. Айгүл күйеу іздеп келіп отыр, күйеуін іздесін. Немене мына әңгімелерін айтып отырған? Мен жасым 63-те, мен келіп сол махаббат іздеп отырмын. А сендер енді мен елдің алдына қалай қараймын мен? Сұмдық емес пе бұл деген? Келіп жатыр гүл, келсін. Үміткерді күтіп отырған адам. А сен жассың. Кішкен тоқтатуың керек еді бұл жерде. Эмоция бәрімізде, менде де бар, мен көз жасалып отырмын. Бұл жобаға не үшін келдіңдер? Қыздар, бақыттарыңыз деп келген жоқсыңдар ма? Өкінішті. Роза ханым, кешірім сұраймын сізден. Я енді неше рет байқап жүрмін ғой, соңғы уақытта өте жиі айтасыз. Бәлкім сіз үшін бұл жер бір театр шығар, я? Бірақ қайта-қайта айтасыз, ой, мен балаларым айтып жатыр, мен актрисам деп, мен сізге тіпті қарсы сөйлеу, маған жат нәрсе, мен сөйлей де алмаймын. Бірақ қыздар, сендердің бұл сценарийлерінде, бұндай сценарийден құдай сақтасын, негізінде өте ұят екен. Диана ханым, мен өзімде бұндай жерде болмағам, действительно, мен өзім үшін как театр сияқты, для меня, мен бұндай жерде бұнда бізге шынайы адам керек, Роза ханым, бұл жерде біз көрініс тамашалауға келіп отырған жоқпыз. Шынайы. Соны айттым деді, бұл шынайы, мен оны орысша да айтып жүрмін, өзім көрермендерге де айтып жүрмін. Шынайы, шынайы болған соң мен осы жерге келдім. Сіздер де сол үшін келген шығарсыңдар. Енді келіп сіздер андай устраивайте здесь драки, размолки, бір-бірлеріңді шаштарыңмен жұлуға барсыңдар. Роза ханым, мына жерде айтып кетейінші, пожалуйста. Кешегі сіздің айтқаныңыз, біз бір күн целый день дайындалып тамақ жасадық, бірақ біздің тамағымыз ешкім бағаламады деп айтқан кезде сізде шынайы эмоция болды ғой. Тура сондай Әсел ханымда бүгін сондай эмоция болып отыр. Сіз де соны түсінсеңізші, сіздің эмоцияңызды біз кеше түсіндік, айттық. Диана ханым тоже түсінді, аннулировать етті барлығын. Соны біз түсініп, түні бойы тоже продукт алып, тамақ дайындап осы жерге алып келдік. Бәрі сіздерді түсінген үшін Айгүл ханым, Роза ханым, үйкелеріңізді. Енді сіз де, пожалуйста, Әсел ханым түсініңіз. Ол да наэмоциялық, түні бойы ұйықтаған жоқ, ол да жасады. Хорошо, наэмоциялық болғанда енді асып кетіп жатыр ғой, чересчур кетіп қалып жатыр ғой. Енді әңгіме бұл ана жерге барып не үшін шықты, соны айтуға шықты ма, или үміткерін күтіп отыр ма? Мен ойладым, ана жерге үміткер шығады қазір.
Жоған, ал кешегі сіздердің айтқандарыңыз? Кешегі әңгіме, ол шындықты біз дәлелдегіміз келді. Шындықты айту керек болды, потому что меған көрермендер жазды. Мен өзім жасаған үшін іштеген керек емес дедім. Мен изначально, мое участие, действительно, мен себя как актриса чувствую. Оны ұялмай айтамын, мен өмірде бұндай сақында шық көрмеген адамын. Өлеңді айтпаймын. Мен өзім жым өшерде 180% өз өмірім өзгерді жақшаққа. Соны айтқым келеді тек қана. Енді ал енді үміткерді күтіп отса, енді үміткерді шығады деп ойлап отырмын мына жерге. Үміткер бар ол қыздың. Әсел жақсы қыз, мында жүргенде повседневно другая. Мен просто фактически я вас не узнаю. Әселдің ана раздевалкада жүрген қандай өзің әсем, өзің действительно бір қылықтар бар, который нравится. Кеше өзінің биі. Енді сол үміткердің кезін сен мынандай айғайласқан үміткердің сені жақсы көреді деп ойлайсың ба? Роза ханым. Или Айгүл. Айгүл, сен де күтіп отырсың үміткерді. Будь, пожалуйста, немножко кішкене сдержанный. Сен үлкенсің, қоя салшы соны, жағласпай. Роза ханым, соны сөйтіп айта салуыңыз керек еді негізі. Себебі мынау сыртта сендер әп-әдем жүресіңдер, мына сценарийлерің болмады дегеніңіз халыққа тікелей ой салдыңыз сіз қазір. Мынаның бәрі ұйымдастырып отқан. Әсел ханымды біз сыртқа шығып зорға жұбаттық. Айгүл ханымды тоже зорға жұбаттық мына жерде. Сіздің просто әңгімеңіз халыққа тікелей ой салып қойдыңыз қазір. Бұл әдейі қолдан істеп отқан деп. Мен айтатын, біреу үлкен, біреу кішкентай, жастары. Е, кіші түсі түсінбеді кішкентай бала. Үлкен түсініп қоя қойшыш, болды ғой сонда тема закрыты. Айгүл қоя қойды, ары қарай. Не оны қайта-қайта мұжи береміз? Оны түсініп отқан жоқ қой енді, хостел деген әңгіме содан шығып отқан жоқ. Сізге түсіндірейінші, Роза ханым, бұл конкуренция. Біз кеше айттық, бұлар бір-біріне конкурент емес. Это конкуренция. Қазір мына жерде идет веяние того, что кім победитель болады. Сондықтан бұлар просто конкурент ретінде бәрі бір-бірімен вот спорят. Кеше сіздер высказывались, бүгін ол высказывается. Бұл просто борьба, борьба. Бірақ барлығы, Роза ханым, барлығы шынайы эмоция болып тұр. Шынайы. Кешегі Әселеға сен өтірікшісің дегені, я, қатты тиді, даже өзім бәріміз айттық қой. Былай ғой негізі, бұл барлық нәрсе өткінші ғой. Мына конкурста, мынау тамақтарымыз бүгін барда ертең бітеді ғой. Одан кейін біз бір-бірімізге ары қарай қайттан жүз көрсететін адамбыз ғой. Сондықтан конкурсқа бола бір-бірлеріңіз дәрежелеріңізді былай түсіріп тастағаныңыз Роза ханымға да тиіп кетті, ол бізге де қатты тиіп кетті. Сондықтан құрметті қыздар, бір-бірлеріңізге кешірім сұрап, жалпы ары қарай негізі дұрыс аралассаңыздар, ол біз үшін өте қуанышты болушы еді. Бір жерде отырамыз, бір жерден тамақ ішеміз, сондықтан мынау ұят болды. Әсел ханым, дұрыс істедіңіз, кешірім сұрап барлығынан да. Айгүл ханымнан кешірім сұрасаңыз, Айгүл ханым, сізде түсініп, дұрыс қараңыз, бұл байқау. Сіз әлі бір жерде тұрсыз, ана кісіге звондайық, ол доказать етсін. Бір жарнама өтті. Мұса, Әсел Айгүл ханымнан кешірім сұрап отқан жоқ қой. Ол өзін айтып, артық айтып қойған сөздері үшін халықтан, көрерменнен, Диана ханымды жаңа перебивать еткеннен сұрап отыр ол кешірімін. Но она стоит на своем, я так думаю. Түсіндім. Мен сіздерді бәрін сыйлаймын, сізден кешірім сұрадым. Но осы кісіден мен ешқашан кешірім сұрамаймын. Себебі мен білемін, кезінде құрбы болып жүргенде, Диана ханым, осындай ситуация болды. Айтады да, менде бәрі итальянская, анау, мынау деп, өзі шамалы ойы таяздау ма, сондай бір әйел да өзі. Просто, и айтады да, осы сендердің, например, кроссовкалерің олай қымбат емес. Просто көре алмайды да, далада көшеде жүргенде жігіттер қарап қалса көре алмайды. Просто өзі жасы уже қартайды ғой енді қасқа. Диана, но, Диана, но сол кезде мен айтайын саған, Айгүл, мен саған айтайын. Можна әдемлеп итальянский киініп и быть... Ол сөзді айтпай қояйын. А можна проще одеваться и быть хорошим человеком. Сен өзің, но не как ты. Тота, сен ақылды екенсің, керемет екенсің. Ой, сен бәріне көргенсіз деп, как будто сен бірінші көрдің ба? Это сен көргенсізсің. Тебя да я. И ты сама оңбаған. Тебя я дослушала. Все. Нет, теперь мен айтам. Кешегі сайысты әділсіз болды деп айтқаным бар, иә. О, енді оны не қылып артынша жоқ, ондай болған жоқ деп до конца тұрды. Айтқан сөзін бой бермей, жоқ ондай болған жоқ, хотя все подтвердили. Хорошо. Но содан кейін балағатта неше түрлі. Сен ешкім сыйламайды бұл жерде. Ешкім деп қайсысы сыйламайды? Айгүл ханым, болдырақ. Айгүл ханым, сіз жетерліктей айтыстыңыздар. Жетерліктей айтыстыңыздар, көп рахмет. Ағлан пікірін тыңдағым келіп тұр. Негізінде бұл өте ұят жағдай. Потому что сіздер мына жақта отырсыздар, халық көріп отыр, сіздер наоборот пример беріп жүрсіздер, мысалға.
конкурс болып отыр, конкурс не үшін ол? Қыз өзін көрсету үшін, жақсы жағынан дұрыс па? А сіздер керісінше көрсетіп отырсыздар аяқта. Ол өте дұрыс емес. Сіздердің болашақ енелеріңіз, күйеулеріңіз қарап отыр, соң қалай келеді сіздерге осыдан кейін? Ойлап қараңызшылар. Пример болсаңыздар, наоборот, керісінше. Диана хан, бұл даудың бәрі шешілмейтін сияқты да, бетек гүлдің мәселесі келсін, үміткерлер, сізге әп-әдем үміткергесін, тұрмысқа шық кетіңіз, тамақтың мәселесі бүгін шешіледі, сонымен бітті, бүкіл әңгіме бітті. Болды, ұрыспай қойыңыздаршы, болды. Студиямызға Шамиль Мырзан шақырайықшы. Қош келдіңіз. Саламат па. Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Шүкір. Обстановка немножко в напряжении. Кішкене сондай болып тұр енді бізде. Сізден кешірім сұраймыз. Сіздердің енді таныстықтарыңыз жайлы сұрасам, мүлдем бұл тақырыпқа енді бір жақындамай қойсақ, қазір ысырып қойып. Диана ханым, мен қалай біз таныстық? Маған жалпы жігіт ұнап жатыр, жаңағы конкурстарға да көмектесіп жатыр, маған даже есі мен кездесе алмайым бүгін. А, осындай жағдай болды, прошы раз біз деген ана Айдын мен Биді биледік, сол кезде мен айттым, ол мені киноға шақырып қояды. А қаз карантин и бүкіл кинотеатрлар жабық екен ғо. И ол сонда да келді, біз далада шамалы жүрдік, ол мені түсінді, маған айтты, сен дайындал деп, біз бүгін емес та ертеңді шығаламыз. Бірақ дала жылы болды да, и біз просто әңгімелесіп, ол мені үй жаққа дейін апарып тұтады. И онымен сөйлесіп жүргенде, постоянно мен сумкілерімді тасып жүреді. Машинаға отырғанда есігін ашады. Ну, галантный сондай жақсы бала деп ойлаймын да. Бақа дос ретінде сөйлесіп жүрміз, бірақ шамалы маған интересны да. Просто сөйлесіп жүрміз. Енді сіз айтасыз ба? Я, Шамиль, сіз де зіңдай отырайық. Да, мне тоже все понравилось. Думали, после эфира мы сходим куда-нибудь посидим, в кинотеатр сходим, кино какое-нибудь посмотрим, комедию посмеемся, потому что она веселый человек, я сам тоже, по сути, веселый человек. Ну, так получилось, карантин, мы не расстроились. И на следующий день мы решили уже сходить на свидание, сходили на свидание, посидели, посмеялись, пообщались. Мне лично все понравилось. Бәрі маған ұнады. При разговоре, допустим, она какую-то историю рассказывает, и ты видишь себя в этой истории. То, что у меня то же самое было. Я ей, допустим, рассказываю, да? Она тоже сидит, и у меня, говорит, то же самое в жизни было. Мы вот действительно нашли друг друга. Даже вот мои родные тоже, они мне звонят, пишут, маған айтат, вы вот прям действительно похожи. И кюнде... Қазақша дұрыстап білмейсіңдер, араластырып та орысша, қазақша деп. Сіздің қасыңызда мен лучше білем ғой қазақшаны, екеуің бірдей емес қой. Үйреніңіз. Кешірім сұраймын, просто қазақша сөйлеу керек қой. Білем ғой. Иә. Иә. Ал сіздің үй ішіндегі адамдарыңыз не деп жатыр енді жалпы? Таныстық жайлы, көрді ме әселді? Анаңыз? Апама сәлем айтайын. Бірінші маған апам жазды. Апаңыз? Я. Телефон у меня был отключенный, эфирден шықтым, қостым, бірінші маған апа жазды. Голосовой маған жіберді, жақсы қыз деді, настоящая там, да, не фальшивая, видно, настоящая, честная деп. И мне ее слова понравились. Мне понравилось, что она меня поддержала, да, в этом плане. Ну, в общем, бәріне ұнады ғой. Даже если взять комментарии почитать, все добрые комментарии, и все говорят, вы подходите. Тамаша, өте қуаныштымыз. Әсел ханым, сіздің де ата-анаңыз Ақтөбеде тамашалап жүрген шығар, бақылап жүрген шығар, енді бәлкім болашақта күйеу бала болып қалар, кім біледі?
Я мамаларым қарады, жобаны айтты, жақсы бала сияқты, қарап көр, тұрмысқа шық, деп, оларды күтіп отыр, мен қасан тұрмысқа шығам. Сол себепті жалпы тоже мен аналарым ұнап жатыр, сұрайды, мен айтым жақсы бала, деп, ренжітіп жатқан жоқ па, деп сұрады, жоқ, бәрі жақсы, үйге дейін апарып тұстай, шығарып салады, мороженый бәрін алып береді маған. Жақсы, жақсы жігіт, деп ойлаймын. Сол? Тамаша. Санжар? Қош келдіңіз. Сіздер кездестім деп айтып жатсыздар ғой. Иә, иә. Содан енді бізде бір көрсек, сондай бір фото, видео жасадыңыздар ма? Обязательно. Иә, біз жасадық. Мен жібердім Сағынышқа телеграмға. Сурет видео көргісі келіп отыр біздің Санжар. Өйткені тәтті әңгіме айтып отыр да, екеуміз бір-біріміз танитын адам сияқтымыз. Мен өз жағдайымда бір-бірімізді көреміз деп соны ойлағам ғой. Бізде бір көріп бір күшті болып қалады. Ал Санжардың құрметіне, Санжар үшін арнайы түрде сурет видео кездесуден. Санжар, берер бағаңыз кездесуге жалпы? Өте керемет, мен Әселді осылай бір көңілді болып, осы видеоға түсіп атқанын көрген жоқпын, осы күнге дейін осындай көңілді. Бір 10-10 береміз, Әсел ханым, молодец. Рахмет, просто қазір бәрі... Бізде жайғана жарнама, жарнамадан кейін сіздердің шешімдеріңіз. Және де біздің даулы байқауымыздың кезекті кезеңіне де жеттік. Енді бүгіннен кейін тағы бір шу шықса білмейміз енді не істейтінімізді, құрметті көрермен. Жарнамадан кейін жалғастырамыз. Көрермен, Еуразия бірінші арнасы 18:30-ға дейін, назарларыңыз бізде болсын, қосылайық, жобасы жалғасуда. Ортада Әсел ханым, Шамиль Мырза, сурет видеоны тамашаладық, егер Санжарға ұнаса, басқа сұрағы болмаса, Ержанның сұрағы бар сияқты. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Диана ханым, маған сұрауатысқа, атанаңыз не деп атыр деп ше? Әсел ханым, әніңіз ретінде мен бір ауыз айтып кетейін сізге ше, өзіңіз жақын тартасыз ғой. Дұрыс емес тірлік істедіңіз, кеше де бүгінде дұрыс емес айтып атсыз, себебі сіздің атай, болашақ атай енеңіз көріп отырды, сіздерді керемет тәтті әселді көрді де, ал бүгін сіз вообще басқа әсел болып көрсеттіңіз. Себебі осыдан кейін сіздің үміткеріңіздің ата-анасы қарсы болып қала ма деп қорықпайсыздар ма жалпы? Сәл-сәл адам деген өз өзімізге қарап эфир алдында сіздер өзіңіз жігітіңіз іздеп отырсыз, күйеуіңіз іздеп отырсыз, сәл өздеріңізді ұстасаңыздар, болмайтын нәрсе үшін бір-біріңізге деген қатты сөздер айтып жатырсыздар, жаман айтып жатырсыздар, мен сіздер үшін мен ұялып отырмын. Және де, Дианаған баны... Ержан, ыңғай келсе, бұл тақырыпты енді көтермесе, бұның барлығын біз айттық, басқалары да айтты. Қайтадан осыны кеп, айтып жатырмыз, айтып жатырмыз. Енді таныстыққа, енді ух деген кезде көшкен едік, қайтадан осы мәселе көтерді. Кешіріңіз, негізі деп атыны, тағы қайталан баса екен деп өтініш сұрап отырсыз. Ер асылды дәл осы пікірді айтқысы келіп отыр. Мұсады, Ағланды, Рамазанды, Темірлан, Хамрақұл, Асхат барлығы бір пікірді айтқысы келіп отыр. Дұрыс емес айтсам, онда кешіріңіздер. Дұрыс қой, бірақ енді... Просто өзім ойымды айтып, күнге кетті, өзіміздің де көңілімізді аулап, басқа тақырыпқа қарай өтейікші. Лажы болса. Диана ханым, мен екі кісіге сұрақ қоя кетейінші. Мысалға, мен өзім ситуациямнан, мысалға, бір көргеніне ғашық болдым да, оған қай сенбейтін. Сіздер де сол, сенесіздер ма соған, мысалға? Сенеміз қой. Бір көргеннен, Әсел ханым, вот мой человек, я в нем уверена деген сезім бола ма сізде? Потому что, насколько я знаю, сіз өзі өмірдің қиыншылықтарын көріп, өзі сену деген доверие у вас как бы на низком уровне, да, правильно? Жоқ, но это вообще не надо смотреть. Просто бар ғой... Нет, у нее так... Остаться-то ты должен забыть прошлое, если ты хочешь сделать настоящее, понимаешь? Отпустить вот здесь вот, да? Че там? Че там? Да, Темірлан, өте дұрыс айтып тұрсың. Я ешкімге сенбеймін мен. Мысалы, осы жобаға келгенде мен ойладым. Маған адам келеді, и мен ол жайлы бәрін білемін. Ол адамды кездестіру үшін маған Алматыға келіп қосылайықта отыру керек болды. Бір какой-то ұшқын бар деп ойлаймын. Бірақ пока таныстық үстіндеміз ғой, сразу там жұп болам деп айта алмайым, асығыз жасамайым. 7 раз отмерю, 1 раз отрежу. Бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Өте қуаныштым сізге, Әсел ханым, бақытты болсын. Рахмет, рахмет. Хамрақұл?
Шамиль Мырза, ассаламу алейкум. Қош келдіңіз. Кешеде Диана ханым осы эфирден кейін, қайтқаннан кейін, где-то бір сағат, екі сағаттан шамасынан кейін, екісін бірге көріп қалдым да, жаңағыдай, соны сұрадым, қай жаққа баратсыздар деп. И сол бүгінгі жаңағы сайысқа керек нәрселерді, жаңағы тамақшы, соған керек нәрселерді бірге алуға кетіп бара жатыр екен да. Соған бір шеттен бетіп қарадым, тамсанып, екеуі уже, как будто ерлі зайыптылар сияқты, бір үйге керек заттар бірге алып жүрген, бір қуанып қалдым, осы екі кісіден бір жұп шығып, той көрсек дегендей. Рахмет, рахмет, хамо. Асхат? Мен енді ондай сөздерге қуанып жатса, мені кішкене настораживать етеді. Мен білмеймін, мен кішкене сенімсіздік тудырды. Маған лично. Сіздің мен кіріп әдейі бақыладым сіздің, например, да, стористарыңыз. Сіз андай любимая деген сияқты сөздерді употреблять етіп кетіпсіз да, уже әселгеші. Сол слишком рано емес пе? Или білмеймін. Бір түрлі ол көрінеді негізі. Мен кішкене мына қазақский менталитетін түсінбеймін да. Ну, жаздым любимая. Это же хорошо слово любимая. Это же неплохое же слово, так ведь? Ну, сіз оған бірдеңке вкладываетесь свой енді бір үлкен бір зат. Симпатию, да, тягу к ней. Диана хан. Мен Асхатпен мүлдем келіспеймін. Өйткені Асхат, біле білсең, мен Айгөлік пен Нұрболатқа, жаңағы Ұлбосын мен Абылайға тоже сөйтіп тура үй осылай қуанған кезде екеуі тойға ұласып кетті. Жоқ, мен ештеме болмайды, шынайы емес деп айтқан жоқпын. Просто сенімсіздік ұялдырады да. Қорқасың кішкене, қашқақтайсың. Машина подарттен десе үйленетін болды. Рас емес па деші? Жоқ, мен онда өзім емеспін ғой, бақытты болуына тілектеспін ғой. Просто кішкене әсер үшін кішкене қорқам. Қорықпаңыз деп айтқым келеді, егер таныстық жалғасса, Әсел ханым. Диана ханым, Шамиль өте жақсы бала. Менің көлімнен шығып жатыр. Таныстық жалғасады. Тамаша, онда Шамиль мырза сізді шығарып салайық. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Әсел ханымды сабырға шақырған біз емес, сіз болған сияқтысыз. До встречи.